Аты жөніңіз? Мен Ашырбекова Гүлнар Мырзабекқызы. Енді Гүлнар апай, сіздердің жұмыстарыңыз нешеде басталады? Жалпы дайындық қалай болады сіздерде? Мысалы, өзім шебер болып істеймін, өзімнің міндетім жаңағы ертерек келіп та, жаңағы техникалар бар, адамдар реттеп, қай көше, қай қай қоямыз, бәрін жоспар құрып қоямыз. Жұмысшыларымыз келгесін жаңағы бөліп, техника үшін 5:30, 6:15 ғана бастаймыз. Қар жауған кезде бірінші есептеп, біріншіден жаңағы астыңғы аялдамалар тазалаймыз, жаяу жүргіншілердің жүретін жолдарын тазалаймыз. Соларды реттеп дайындап қоямыз. Қалғанша бәрін реттеп дайындап тазалап қоямыз. Мәңгілік Қонаевты Мәңгіліктен Түркістанға дейін, Түркістаннан Ақмешітке дейін солай солай бөліп тазалап жинап аламыз. Әр бригаданың өзінің міндеті бар, иә, осылай? Мысалы, менде 20 адам бар, сол 20 адамды бөліп бөліп қоямын. Мысалы, 6-да келетін адамдар, 8-де келетін адамдар бар. Соларды бөліп бөліп, өзім өз жаңағы көшемізді солай жоспар бойынша көшелерді тазалаймыз. 5-тен кейін жұмыс түгел тоқтай ма, әлде басқа бригада Жоқ, жалғастыра ма? Біздің уже екінші смена шығады, түнгі сменалар шығады. Мысалы, былай үш екі ауысымда жұмыс істейміз ғой енді. Ал біздің қардың түсуіне байланысты әртүрлі осындай түрлі жабдықтармен жұмыс істейміз. Мынау, мысалы, үлкен күрек, бұнымен мынау остановкалардың ішін тазалап, осылай қармен шығарамыз. Ал мынау қырып, осымен қаттырған қолдап отырамыз. Қатты қолға алатын түбін, оларды аламыз осылай. Анау мұз қатқанда аялдаманың ішінде нелер бар, мұздар, жаңа кісілер тұратын жерде. Сол мұзын бүйтіп ойып ойып көрсетеміз, оямыз осымен. Міне, былайда мынау мұздарымызды осыларды, міне, былай былай ойып, осылай осындай құралмен ойып тазалаймыз. Жұмыстағы ең қиын тұстары қайсы? Ең қиын тұстары мынау, қар жауып, боран болғанда аялдамалар тазалап қоямыз, содан кейін қайтадан қар жауып кетеді. Сол кездер парковкалар тазалағанда машиналар осылай нетеді, жағдай қиын жағдай туғызады енді. Тракторлер қойып алады. Тағы бір қиындықтар мынау көліктер қиындық туғызады. Осылай бұл жұмысты ұзартып жүреді, тез қар алып тастайын десе, осылай көліктер қойып алады. Содан кейін мына жұмыстарымыз көбейіп кетеді. Менің міндетім жаяу жүргіншілердің тротуарын тазалаймын, и содан соң ана қарды жинаған қарымды КамАЗға артамын. Жаңа, іші жылы.